жана тәуелсіз мемлекетін негізін қалаушы тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев өзінің еңбек жолында ел даму үшін игі бастамалармен бірге жобаларды өмірге алып келді. Әлеуметтік экономикалық саяси тұрғыда да елбасының идеялары сәтті жүзеге асырылып, елдің өсіп өркендеуіне дем бергені баршамызға аян. Осыдан 22 жыл бұрын Қазақстанның жаңа астанасын құру туралы идеясы бүгінде өзінің өміршеңдігін дәлелдеді. Сарыарқаның бойында шайқалған жас шаһардың келісті келбеті күн санап жақсарып көркейіп келеді. Батыс пен шығыс өркениетін жалғастыратын алтын көпір атанған жас қала әлем елдерінің көшбасшылары бас қосып пікір алмасатын және тарихи маңызды шешімдер қабылданатын жаһандық орталыққа айналды. Әлем жұртшылығы арасында ең қолайлы және ғажайып қала ретінде танылған Нұрсұлтан шаһары нағыз ел мақтанышы болды. Астана күнінде көкке ұмтылған елордамыз одан әрі нұрланып көркейе берсін деген келеді. Елі сүйген, елін сүйген елбасының табысты бастамалары елдің өсіп өркендеуіне сеп бола берсін. Осындай қуанышқа толы мерелі мерекеде барша қазақстандықтарға зор денсаулық, отбасыларыңызға құт береке, әрбір бастамаларыңызға сәттілік тілеймін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.